әлеуметтік экономика пәні. Сабақтың тақырыбы – ақша айналымының статистикасы. Сабақтың мақсаты – ақшалай айналыс ұғымына анықтама беру, ақшалай айналыс мәнін анықтау, ақшалай айналыс статистикасын зерттеу міндеттерімен және көрсеткіштермен есептеу әдістемесімен танысу. Қарастырылатын сұрақтар – ақшалай қатынастар сипаттамасы, ақшалай айналыс қатынастары, ақша айналымы статистикалық көрсеткіштері. Ақшалай қатынастар тұрғын, халық, кәсіпорындар, ұйымдар арасында қалыптасады. Олардың ауқымы ақшалай айналыс мөлшерімен сипатталады. Ал ол өз кезегінде айналыс процесінде ақшалай массаның қозғалысы жүзеге асырылатын операциялар жиынтығы болып табылады. Ақшалай айналыс нақты және нақты емес ақшалай нысандармен жүзеге асырылады. Соңғысы ақшалай айналыстың негізгі бөлігін құрайды. Нақты емес ақшалай айналым банктер шоттарында жазылу арқылы және өзара талаптарды есепке алу арқылы жүргізілетін ақшалай есептесулердің жиынтығы болып табылады. Бұл жағдайда ақша төлем құралы ретінде функция атқарады. Нақты ақшалай айналым мемлекет, кәсіпорындар, ұйымдар мен тұрғын халықтың өзара қарым-қатынастарында қолданылатын нақты ақшалай нысандағы ақшалай есептесулердің жиынтығы болып табылады. Ақша айналымын сипаттау үшін статистикалық көрсеткіштер жүйесі қолданылады. Абсолютті, қатысты және орташа шамалар. Ақшалай айналыстың абсолютті шамалар көрсеткіштері болып, ақша массасының агрегаттары саналады. Ақша айналыстың қатысты және орташа шамалары көрсеткіштері. Ақша базасының және ақша массасының құрылымы, ақшалай мультипликатор. Бұл коэффициент ақша массасы өзгерісі мен ақша базасы өзгерісі арасында қатынасты анықтайды. Ақша массасы агрегаттарының мөлшері келесі ақпарат көздері негізінде анықталады. Қазақстан Республикасының ұлттық бірлік балансы, екінші деңгейлі банктердің балансы, банктер ақша қозғалысы жөнінде есептердің банк қызметінің түрлері бойынша есепті мерзім ішінде жасайды. Операциялық қызмет – банктік, инвестициялық қызмет – қаржылық қызмет. Назарларыңызға рахмет, сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.